Қазір көптеген қаламгерлер, ақындар, жазушылар өздерінің билікке деген көзқарасын жасырып жүреді, айтпайды. Айтатындары бар енді арасында. Танакөз бет. Сол қарындасымыз өзінің көзқарасын білдірді. Талғат Айып деген жігіт бар, желтоқсан бойынша көптеген көзқарасын айтып жүреді. Жұмаш Көкбөрі деген ағамыз, ол кісі Назарбаевтың 30 жылдық билігі кезінде үнемі оппозициялық партияларда жүрді. Мен оппозиция партияға кірген жоқпын. Бірақ менің айналамда жүрген достарымның, ниеттес адамдарымның барлығы оппозициялық ойларда болған адамдар. Олар көбі білдіре бермейтін. Шәріп Құрақбаев деген менің бір досым болды. Жазушы еді, екеуміз бір кітапқа шығып едік. Ол жігіт Назарбаевқа қарсы ұзақ уақыт күрес жүргізді. Жалпы француз тілінің маманы, өте білімді азамат еді. Ерте қайтып кетті. Дінаш Нұрмұхамбет деген жазушы болды. Ол да оппозициялық газетте, радиода бірге істеп жүргенімізде оппозициялық газетке кетіп, мен де сол газетке бөлім меңгерушісі болып, сол газеттің 4 бетін саған берейік, билікке қарсы жұмыс істейік деп айтқан еді. 300 мың айлық деп сөйтеді. 2010 жылдары ол көп айлық болатын. 350 мыңдай. Бірақ мен өзім көзқарасымды ашық білдіріп жүргендіктен ол қажет деп тапқан жоқпын. Оппозицияға барып, біреулермен белсене күресіп, мен өзімнің көзқарасымды былай да білдіріп жүремін ғой. Аға, рахмет сенім көрсеткеніңізге деп сөйдедім. Енді міне Назарбаевтың билігі құлап, Тоқаев билікке келді деп жатырмыз ғой, бірақ 7 жыл болды. Тоқаев та сол Назарбаевтың ізімен кетіп бара жатыр да. Демократияландыру, мына қабылдаған конституцияға мен өз көзқарасымды білдірдім, жазушы есебінде, қаламгер есебінде. Енді мына Мереке Құлкенов деген жазушылар одағының төрағасы, жазушы деген оппозиция болмау керек деген сөзіне мен өз басым қосылмаймын. Өйтіп оппозицияны жек көрінішті қылуға болмайды. Оппозицияда жүрген жігіттерді қудалап, өлтіріп түрмеге жабу деген ол барып тұрған заң бұзушылық болады. Ол дұрыстыққа, демократияға қарсы әрекет деп есептелген еді. Дүние жүзінде, демократиялық елдерде, Қазақстанның мына дүние жүзінің демократиялық елдерімен, Европаның атақты ұйымдарымен жасасқан екі жақты шарттары бар. Онда біз демократиялық мемлекет деп, демократиялық бағыт ұстаймыз деген бұлардың міндеттері бар алған. Бірақ олар келіп тексеріп, мына сіздер демократияның заңдылықтарын бұзып жатырсыңдар деп айтқан кезде, бұлар әртүрлі жолдармен жауып, жасыруға тырысады, жаңағы оппозициялық бағыттағы азаматтарды қудалағандығын жасыруға тырысады, көрсетпейді. Саяси тұтқындар бар дегенді айтпайды, бұлар жасырады. Ал енді жаңағы оппозиция болмау керек дегенге, біздің осындай 30 жыл өстіп, не бұлай бола алмай, не демократиялық ел бола алмай, не авторитарлық режимнен шыға алмай, осылай диктатураға қарай кетіп қалып, азаматтарымызды қудалап, быт-шыт болып жүруіміз сол оппозицияның болмағандығынан, оппозицияны қудалағандығымыздан осындай дәрежеге келіп отырмыз біз. Оны мойындау керек. Өткенде бір
жігіт мына қаринді қатты сынға алды. Оралман жігіт екен, шет елден келген, келіп қоныстанған. Ауыт Мұқибек деген ағамыз ақын. Біз осындай дәрежеде жүргеніміз үшін оппозициядағы жігіттерге қалай қудаласақ та оларға рахмет айтуымыз керек деп солай сөйледі. Әйтпесе біз мүлде сатылып, жерден де айырылып, тілден де айырылып, ендігі басқадай дәрежеде тұрған болар едік, оппозиция болмаса. Әлде сондықтан да мына өз басым жазушылар одағының төрағасы Мереке Құлкеновтың оппозиция болмау керек деген көзқарасына етпеймін, қосылмаймын. Оппозицияны өйтіп құбыжық қылып көрсетіп, мемлекет басшысына қарсы деп көрсетудің керегі жоқ. Ол оппозиция деген мемлекеттің басшысына да қатысы жоқ оның. Ол қоғамда болып жатқан теріс көзқарастарға өзінің жаңа пікірін білдіріп жүрген адам. Біреулер айталық жердің заңсыз сатылғанына қарсы, біреулер мысалы бір әкімдердің істеп жатқан заңсыз қылықтарын көрсетіп жатады. Онда тұрған немене бар екен? Олар сол жабуға шейінгі билікке қарсы сөйлеген, биліктегі отырған адамдардың өзі дұрыс жұмыс істемей отыр. Өздері жұмыстарын жөндесе олардың несі бар олардың? Міне осылай бұндай нәрсеге өте терең қарау керек. Бір жақты қарауға болмайды. Оппозицияның бәрі құбыжық қылып, оппозиция деген керек нәрсе ол. Мысалы қазір Трамп Американың билігінде жүр. Кеше Байден жеңіліп қалған адамдар, олар қазір оппозицияда жүр. Сонда олар неге түрмеге қамамайды оларды? Трампты 2 рет орнынан құлатып жіберді осы кейінгі кездің өзінде. Халықты қаншама мыңдаған, миллиондаған халықты көшеге алып шықты. Солар газет журналдарында бұны сынап жатыр қатты. Қоғам деген солай даму керек. Полярный болу керек. Сондайды біз үйренуіміз керек.